Еліміздің әскери теңіз күштері өте шапшаң жүретін отандық жүрдек катермен толықты. Бүгін Ақтаудағы әскери айлақта сағатына 500 шақырым жылдамдықпен жүйткейтін су көлігінің жалауы көтеріліп, ресми түрде қызметке кірісті. Катер Каспийдегі стратегиялық маңызды теңіз құрылымдарын әскери порттарды күзетеді. Сондай-ақ, екі тәулікке дейін ашық теңізге шығып, жорықта жүрген кемелерге азық-түлік пен қару-жарақ жеткізеді. Браконьерлермен күреске де шығады. Катердің басты артықшылығы гидроакустикалық станциямен жарақтануында. Яғни су астынан келетін катермен күресуге қауқарлы. 500 метрге дейін қашықтықта су астын сүзіп катердің бар жоғын анықтай алады. Біздің тапсырыс бойынша алғашқы салынған катер. Бұл катерді біздің Қазақстан Оралда орналасқан зенит зауыты салынған. Қазір ол деген бүкіл сынақтардан өтті. Және экипаж толықтай толтырылды, 5 адам. Экипаж құрамы. Бұл әскери катер, бұл қаруланған өзінің диверсия қарсы күштермен күресуші арнай қарулармен қаруланған. Бүгін сондай-ақ теңіз кубогы 2017 халықаралық жарысында 3-ші орын алған қазақстандық теңізшілер елге оралды. Ақтаудағы әскери теңіз айлағында олардың құрметіне Қазақстан әскери теңіз күштерінің жалауы салтанат түрде көтеріліп, сарбаздар мен офицерлер сап түзеп жүріп өтті. Бакуда өткен жарыста Қазақстанмен қатар Ресей, Әзербайжан мен Иранның әскери теңіз күштері 10 күн бойы түрлі сынақтан өтті. Теңіз биатлонында еліміздің намысын Қазақстан мен сарыарқа зымыранды артиллериялық кемелерінің экипажы қорғаған болатын.